22 сәуірде қалаға жылу беру тоқтатылды. Балабақшалар мен медициналық мекемелер мамыр айының басына дейін жылытылады. Жылыту маусымы биыл қалада салыстырмалы түрде тыныш өтті деп мәлімдеме жасады бүгін Трансэнерго акционерлік қоғамының басшылығы. Қалалық әкімдікте өткен жиында атқарылған жұмыстар қорытындыланып, алдағы жоспарлар айқындалды. Маусым аяқталғаннан кейін біз Ақтөбе ТЭЦ мекемесімен бірлесіп гидравликалық испытание жүргіземіз. Содан кейін толығымен күрделі және ағымдағы жөндеуді бастаймыз. Осы жылы 3,7 шақырымға жуық тарифте көзделген қаражатқа жұмыстар істелінеді және қосымша бюджеттен қаралған сомаға жұмыстар істелінеді. Мамырдың 12-13 күндері жылу құбырлары гидравликалық сығымдаудан өтеді. Ол уақытта қалаға ыстық су беру уақытша тоқтатылады. Гидравликалық сығымдау кезінде желілер бойындағы ақаулар анықталып, олар жаз бойы жөнделетін болады. Күрделі жөндеу жұмыстарына бюджеттен де қаражат қарастырылады. Патрилер кооперативтің төрағалары мен жаңа кондоминиум төрағаларына айтатынымыз, 10 майға дейін өздерінің жаңа жертөледегі инженерлік жүйелерін ақауларын тексеріп, ақау уақытын істеп, ағат есе күрделі жөндеу жұмыстары керек болатын болса, мына тұрғындармен бірігіп ақша жинап сол жұмыстарды жүргізу керек. Мына келе жатқан жылыту маусымына дайындық істеу керек. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік.